Қазақстанда карантин ұзартылды. Мешіттердің ашылуына әзірге рұқсат жоқ. Сол себепті биыл бірінші рет құрбан айт намазы көпшілікпен оқылмады. Шаһарларда құрбандық шалуға тыйым салынды. Павлодарда арнайы қасапхана ашылған болатын. Менің әріптесім онлайн құрбандық шалынған жерде болып, ішкі тәртіппен танысты. Бас муфтияттың бастамасымен биыл құрбан 2020.кз сайты іске қосылды. Сол арқылы онлайн тапсырыс беріп, құрбандық шалынды. Осы ретте Павлодарда арнайы мал сою орындары бекітілген болатын. Айта кетерлігі, ол жерге онлайн тапсырысты орындайтын адамдарға ғана кіруге рұқсат етілген. Олардың ішінде имамдар, қасапшылар мен еріктілер бар. Сондай-ақ санитарлар мен ветеринар мамандар тәртіпті бақылайды. Дәл осы жерде құрбандық шалуға арналған 6 ірі қара мен 150 қой қамалған. Құрбандық шалу рәсімі таңғы 6-дан басталды. Сойылған малдың еті кейін тапсырыс бойынша мұқтаж адамдарға таратылатын болады. Қасапханада барлық санитарлық талаптар сақталды. Қажетті діни рәсімдер жасалып, әрбір құрбандықтан кейін орындар тазартылып отырды. Құрбан айт күндері құрбан 2020.кз сайты арқылы Павлодар өңірінде 150-ден аса тапсырыс түскен. Тапсырыс берген кісілердің саны 155 болды. Нақты бұл қара кішкентай малға, нақтылау айтқанды кезде 86 тоқтыға, 47 қойға, 18 ешкіге. Соның үшеуін санаған кезде 155 дана болды. Бұл біздің уәкілдікпен, яғни уәкілдік деген осы сайт арқылы тапсырыс берген кісілер болды. Сосын сайт арқылы және 2 қара малға тапсырыс берілді. Одан басқа өтініш берген кісілердің саны 355 кісі болды. Ал жалпы Павлодар облысы бойынша 22 ірі қара мал сойылып, 1264 қой құрбандыққа шалынды. Сойылған малдың еті зағип жандар, аналар үйі мен көмекке мұқтаж адамдарға үлестірілді. Нәтижесінде 3000-нан астам адам етпен қамтылды. Қашықтан құрбандық шалу бастамасы мұсылмандық міндетті орындауға жағдай жасауға мүмкіндік береді. Ең бастысы, қауіпті вирустың таралуына жол берілмеді. Айгерім Бозымбаева, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.